Шардаралық қол күрес спорт шеберлері «Таза Қазақстан» экологиялық акциясына үлес қосты. Күннің ыстығына қарамастан аудан орталығында экологиялық сенбілік ұйымдастырды. Тазалық шарасына 20-ден астам спортшы, еріктілер мен қала тұрғындары қатысты. Олар көп қабатты тұрғын үйлердің ауласы мен ойын алаңдарын және қала көшелерін күл қоқыстан тазартты. Спортшылар қоршаған ортаны таза ұстау және экологиялық мәдениетті қалыптастыру шараларына дәстүрлі түрде қатысатын болды. Айта кетейік, Шардара қол күрес мектебі 127 әлем чемпионын даярлап шығарды. Өздеріңізге белгілі президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен «Таза Қазақстан» акциясы түкпір-түкпірде жүріп жатыр. Бұл акцияға шардаралық спортшылар да өз үлесін қосуда. Өзінің елін сүйетін әрбір адамзат тазалыққа үлесін қосу керек. Баршаңызды тазалыққа шақырамын.